Қазақстан тәуелсіздік жылдарында айтулы табыстарға қол жеткізді. Бүгінде қазақ елі тамады кеңістігінде көшбасшы мемлекетке айналып, әлемге танылды. Қазақстанның саяси экономикалық тұрғыдан қарқынды дамуына мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев зор еңбек сіңірді. Елбасы мақаласына әзірбайжандық саяси сарапшылар осылай деп пікір қосты. То, что Нурсултан Абишевич выступил. Нурсултан Назарбаев елдегі маңызды деген мәселелерді басты назарға алып отыр. Әсіресе ұлттық құндылықтарға баса мән бергені байқалады. Мәселен, мақалада айтылған латын әліпбиіне көшу мәселесі оңай шаруа емес. Бірақ ол уақыт талабы. Себебі латынның дыбыс үндестігі түрік тілдеріне өте жақын. Латын қарпіне көшу қазақ тілінің мәртебесін көтере түспек.